Сәлеметсіздер ме, құрметті Силкой мектеп-лицейінің екінші сынып оқушылары. Бүгін біз сіздермен жаратылыстану пәнін өтетін боламыз. Сіздермен бірге бастауыр сынып мұғалімі Жұртшыбаева Маржан Сәмбетбайқызы. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз балалар, мөлдір денелер мен материалдар. Сабағымыздың мақсаты бірге оқиық. Кейбір денелердің жарық өткізгіштік қасиетін зерттеу. Тірек сөз материал бүгінгі. Енді оқулығымыздың балы 76 бетін ашсақ. Мұнда бізге тапсырма берілген. Көзілдіріктің және налупаның және пластикалық ыдыстың оқулықтың және полиэтиленді файлдың суреттері берілген. Енді біз бұны зерттеп қарау керекпіз. Олардың ең мөлдірінен бастап, мөлдір емесіне дейін зерттеп қарап шығу керекпіз. Мөлдір дене дегеніміз жарықты жеңіл оңай өткізетін денені айтамыз. Ал мөлдір емес дене дегеніміз балалар, жарық өткізбейтін денені айтамыз. Енді сіздер мына экспериментке назар аударсаңыздар. Балалар, мына алдарыңызда көрсетіліп келген құралдарды не қою керекпіз? Оны қалай қоямыз? Яғни жаңа оқулығымызда суреттегіндей заттарға қарау керекпіз. Олар бастап мөлдір емесіне дейін ретімен атап шығу керек. Яғни анықтау үшін мына материалдар бірінші мөлдір, мөлдір еместігін жарық көзімен айқындайық. Мен сіздерге қазір мөлдір емес заттарды бір топқа, мөлдір заттарды екінші топқа бөліп көрсететін боламын. Мысалы, қазір мен мына оқулықты мен көру үшін жарықтың көмегіне сүйенемін. Мысалы, қарақ көріп тұрсыздар ма? Жоқ, жарық көрінбейді. Яғни бұл балалар мөлдір емес затқа жатады. Мына пластикалық ыдысты алып қарайық. Мына пластикалық ыдыста жарық өтіп тұр, иә балалар? Жарық жақсы көрсетіледі. Бұл мөлдір ыдыстар тобына жатады. Келесі, мына көзәйнек. Көзәйнек атын айтпаса да, бұның мөлдір және жарық өткізгіштігі айқын көрініп тұр. Бұны біз мөлдірлер тобына жатқызамыз. Сонымен қатар лупалай көрсетіледі, бұл бізде мөлдір тобына жатады. Мына пластикалық тағы да бір ыдыстың түріне назар аударсақ, яғни бұдан балалар жарық ғана жатқызамыз. Бұл мөлдір емес, иә балалар, мөлдір емес. Келесі, мына назар аударамыз, целлофан деп айтылады. Бұдан жарық өте оңай өткізеді, себебі бұл мөлдір құрал. Енді келесі қосымша бір күнделікті өмірдегі затқа назар аударып, екі қақпағы. Міне, біріншісінен бізде жарық өте көрінеді. Бұны біз келесі ана пластикке назар аударып, яғни бұдан жарық өте тамаша жетеді. Оны біз мөлдірлер тобына бөлеміз. Иә, балалар, әрқашан есімізге сақтайық. Әйнек, полиэтилен, түссіз пластик, таза су және тағы басқа лардың барлығы олар жарық өткізгіш құралдары болып табылады. Енді балалар, сіздер мына ғажайыпқа назар аударыңыздар. Үш аң өздеріне үйшік тұрғызыпты. Олар құндыз, аю, қоян. Құндыз үйін мұздан, аю ағаштан, қоян шыныдан жасалыпты. Енді сіздерге тапсырма. Бірінші тапсырмаға қараңыздар. Қай аңның үйшігі жарық? Дұрыс айтасыздар. Қоянның үйі жарық екен. Екінші сұрақ. Қай аңның үйшігінің қабырғалары жарық жақсы өткізеді? Жарық деп айтып тұрған жоқ, жарықты жақсы өткізеді деп сұрап тұр, иә? Әрине, бұл бізде құндыздың үйі. Енді келесі сұрақ. Қай аңның үйшігінде жасырынуға болады? Иә, балалар, қоянның құндыздың үйінде біз жасырынып қалсақ, көрініп қаламыз, иә? Ал қай аңның үйінде жасырынып қалсақ, біз көрінбей қаламыз? Дұрыс айтасыздар, аюдың үйінде. Қай аңның үйшігінен маңайдағы заттарды көруге болады? Мысалы, аюдың үйінде отырсаңыз, далада не болып жатқан құбысты бақылай алмаймыз. Ал қоян мен құндыздың үйінде отырсақ, сыртта болып жатқан құбылыстарды байқап айналаны зерттей алады екеміз. Ол сол кезде құндыздың үйі және қоянның үйі. Өте тамаша балалар. Енді сіздер мына кестеге назар аударсаңыздар. Бұл кестеде мында заттардың атауы,
мында сол заттардың материалдары атауы, мында мөлдір дене немесе мөлдір емес, яғни жарық өткізгіш немесе өткізбейтін құрал деп қараймыз. Мысалы, ағаш ат. Бұл ағаш ат балалар спорттық кешенін залдарда болады, спорт залдарда. Яғни оның материалы ағаш, ол мөлдір емес, себебі жарық өткізбейді. Келесі банка, ыдыс. Бұл материалы шыны. Бұл мөлдір, бұдан жарық оңай өтеді. Баклашка. Баклашка – пластик материал. Бұл мөлдір, жарық жеңіл өткізеді. Келесі – пластикалық текше. Материалы – пластик, мөлдір дене. Метал шар. Өзінің атау айттырғандай бұл темір. Материалы – метал. Мөлдір емес, яғни жарық өткізбейтін зат. Мына зат салафан, бұл полиэтилен, мөлдір, жарық, жақсы өткізетін материал, зат. Енді балалар, сіздерге сұрақ қояйын бүгінгі сабағымыздан. Жарық өткізетін материалға нелерді жатқызуға болады екен? Келесі, банка ыдысы қандай материалдан жасалынған? Үшінші, қандай мөлдір материалдан соғылған ғимараттарды білесіздер? Мәселен, әлемдегі ең үлкен шатыр Астанада орналасқан, ол хан шатыр, сауда ойын сауық орталығы. Оның шатыры күн сәулесін өткізетін жартылай мөлдір материалдан жасалған. Ғимараттың оң жағы қабаты осылай жарықтандырылады. Біздің Атырау қаламызда қандай жарық өткізетін әйнектен жасалған ғимараттар бар екенін білсеңіздер, зерттесеңіздер екен. Енді балалар, бүгінгі сабағымыз түсінікті болса, қызыл белгіні, түсініп келемін десеңіз жасыл белгіні, түсінбедім десеңіз көк белгіні көрсетіңіздер. Құрметті екінші сынып оқушылары, осы аптадағы жаратылыстану пәніміз бүгінше тәмән. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.